Ассалаумағалейкум, ардақты қазақ елі, ағайын туыстар, бауырлар, бір үйдің баласындай болып 1000 теңгеден жинап, былай қарағанда 3 жылдың ішінде, 3 жылдың ішінде 279-шы пәтердің кілті бүгін табысталғалы тұр. Бұл қордың аты Қарекет. Ниет еттің, одан кейін әрекет еттің, Алла берекесін берді. Халықтың жинаған 1000 теңгелеп жинаған ақшасының арқасында мінекей осындай үлкен жетістікке жетіп отырмыз. Бүгінде Алла қаласа бір жанұя үйлі болады. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, көріңіздер, бірге қуаныңыздар. Сізге де жұғысты болсын. Көп созып қайтеміз, пәтерлеріңіз құтты болсын. Болсын, жақсылыққа толы болсын, мінекей. Ал. Құтты болсын. Қарекет қорына Алла разы болсын. Осындағы жүрген жігіттерге Алла разы болсын. Жыламаңыздар. Алланың беретіні берейін десе өзі көрдіңіздер ғой, ниет еттіңіздер, Алла Тағала беріп жатыр мінекей. Алланың бергені ең бастысы. Одан кейін Қарекет қоры осы 279-шы пәтер екен. Құрметті ағайындар, қазақ елі тағы да шақырамыз. Сондықтан осындай отбасыларды қуантып, ағамыз құлағы дұрыс естімейді, көзі көргенмен құлағы дұрыс естімейді, сөйлеп білмейді. Бірақ мінекей Алла нәсіп етіп тұр, өзі міне бар қолына келгенше қызмет жасап бала шағасын бағып жүрген азамат. Алла берді осы ниетіне. Құтты болсын.